Әр күніңіз сәттілікке толы болсын, ағайын. Бүгінгі тақырыбымда қараша айында өмірге келген жандар туралы айтатын боламын. Қараша айында туылған жандар есепке жүйрік, өз тұрмыс жағдайы үшін ұнамсыз істерге де барады. Маңындағыларға сараң болғанымен, соңғы ақшасына қыдыруға дайын. Сол үшін қаржы тапшылығына жиі ұрынады. Бірақ онысы өзіне сабақ болмайды. Әйелдер өзін-өзі жақсы көреді, тәкаппар. Отбасында өздерін жетекші санайды. Күйеулерімен көбінесе санаса бермейді. Жар таңдау жолында ынжық, момын еркектерді қалайды. Көпшілік ортада көзге түскенді ұнатады. Бала тәрбиесінде тым қатал. Ал ерлердің жүйкелері жұқа болып келеді. Тез ашуланады. Қит еткенге тыз ете қалатын шамшыл. Достыққа адал, алайда тез достасып, тез ұрысады. Құрметті менің оқырмандарым, бүгінгі видеом сізге ұнаған болса, лайк басып, комментарийде өз пікірлеріңізбен бөлісуді ұмытпаңыз. Достарыңызға тарата отырыңыз.